Біздерде енді өзіміздің қонжықтарымыз пайда бола бастады, міне, көрдіңдер ме? Қонжық. Бұл жай чемодан емес. Яғни анау Бұл үстіне мініп, машина сияқты Маша, келетін. Саша дегендерден осылай, иә, соны сендерге екеуіне алдым. Ішінде не бар, білмеймін ішінде. Екі, үш. Ай, Алёка бірінші орын. Сен Енді мына осы ұста, орайда мынадан мен ұстап отырсай, оқырмандарым қыздар ма? Ой, әкесінің сыйлықтары қандай күшті болды. Қонжық чемодандарын сатып алып келді қыздарына. Ананы ұстасаң, құлап қаласың. Біз қонжық жөргегін алуға бардық та, сөйтсек, осындай жаңалығын көрдік. Қонжық Мынадан ұста. төрт дөңгелегі бар чемодандар сатылымға шыққан екен. Екі қызына бірдей қылып әкесі алып келді. Мә. Ұста, мынадан ұста. Екі қол. Ачу, ачу, диги диги ди. Ачу, ачу, диги диги ди. Хей, асыққан су тасушы. Хей, бада бозыбай. У! Мәссаған, қандай керемет. Жолдарың болсын, жолау.